лайк басқандан неге аясыздарың? Саусақтарыңыз 10 тонна болса да бисмилла деп көтеріп лайк бас бермейсіздер ма? Комментарий жазып. Бір кезде Назарбаев Сумрайдың Қазақстан Дубай сияқты дамуға тиіс деді, бірақ оның бәріне дамымай отыруына кінәлі табиғат деген болатын. Сөйтіп қазақты біресе Кувейт жасайын, біресе Дубай жасайын деп жүрген Назарбаев Дубайға барып, араб елінің азаматтығын бәленбай миллиард долларға сатып алды. Сөйтіп Arab elinin azamatı bolgan Nazarbayevti kurmettew kerek, engbegin bagalaw kerek dep mına jaqtan Tokayev chiqa ketdi. Bugünkü Kazak elinin elbasy, yani Kazak elinin memleketlik menchiktegi altınmen aptalgan uşağın minip jürgen elbasy degen mertebesi bar Nazarbayev, Arabtyn azamatı. Yani bizde Arabtyn azamatı perdenin artında tığılıp kontrolda otur deuge boladı. Nazarbayevti kürmette dip, ötürükten Mersimovti tutkundap, ötürükten Bolatka kılmıstık ıs kozdap, ötürükten Dariğanı sottaymız dip koyuğan menen, onun barlığı Tokayevtin Kazakta aldau suratuı. Kazak aldana, abden mida manga bolıp ketti. Özünün aldanıp oturganın bilse de, şarasız könüp, abden sanası saldanıp, osının barlığına ırksız dürde könüp otur. Kareketsiz, jene Kul münezdegi bu kazaktın osu hiçbir karşılıksız münezin paydalangan bizden uruğarı karakşılar kazaktın münayimin gazından sötün barlık baylıktı ustağanın koluna tisteginin ağızına berip otur. Al sorunu kazak kreditpen, jumussuzdukpen, jene joğarğı paramenen, kılmıspenen bekbebetken en sumduk, en azaptı ömür sürüp otur. Bırak, bärin aytta birin aytta. Дәл қазіргі араб дүниесіндегі мұнай мен газдың бұл соғысы, Израиль мен оның ортада болған 5-6 реткі Орта Шығыстың соғысы, Египет пен Израильдің соғысы, Суэш каналына деген талас, орыс пен түріктің Қара теңіздегі таласы, Сириядағы қырғын соғыс, Израиль дейтін мемлекеттің батыс үшін неге керек болғаны, бұның барлығын айтып отырсақ, таңды таңға жалғайтын әңгіме. Алпауыттардың ортасындағы бұл соғыстардың барлығы тек мүттелік қарым-қатынас. Соғыстарда да мүтте. Сол соғыстардан да қаруын сатып байып отырғандар бар. Сол соғыстардан да мұнай мен газдың бағасын қымбаттатып қызығын көріп отырғандар бар. Енді алпауыттардың ортасында ақиқат бар дегенге сенесіздер ме? Бізге бір нәрсені жақсы білетін кез келді қазақтар. Қазақты ешкім құтқармайды. Әлемде ешқандай ақиқат жоқ. Жер жүзінде ақиқат ешқашан болмайды да, болмақ емес те. Жер жүзінде ақиқат тек ақыр заман бол, Алланың әмірі жүрген кезде ғана болады. Ақиқат тек жәннатта ғана болады. Ақиқат тек тозақта болады. Алланың ақиқаты тозақта қылмыскерлерді жазалаумен болады. Алланың ақиқаты жәннатта Алланың сүйікті құлдарын разығылуымен болады. Рахаттандырумен болады. Ал мына дүниеге Алла Тағала бізді жіберіп салды. Бүкіл физикалық дүниенің заңдылығын айтты. Суды өрден төменге ағызды, жерге ұрық сепсең көктетті, жаз ыстығыңды, қыс суығыңды берді, төрт маусымды жаратып қойды, күнді айды жаратты, Юпитерді бүкіл метеориттерді сақтайтын, атмосфераны ауадан жауатын жұлдыздарды сақтатып қойды, жердің ортасына балқыған темір беріп, магнит өрісін қалыптастырып қойды. Қысқасы бүкіл ақылымызды, ойымызды беріп, мың сан дінге бөліп, мың сан ұлтқа бөліп бізді жаратып қойды. Ал бұның бәрі саған сынақ. Енді жақсы десең жақсылығын көресің, жаманын істесең жазасын көресің деді де бізді бұл дүниеге жіберіп қойды. Алпауыттардың ортасында әлсіз қазақтың, аз қазақтың мүддесін қорғай алсақ, біз мықтымыз. Құдайдың да шамына тимей, Құдайдың да рахымына, разылығына бөлене отырып, бұл дүниенің де қызығын көріп, бақытты және баяшатты болып, жансанымызды өсіріп, көгеріп, көктеп, өсіп, өніп, өмір сүргенге не жетсін? Бірақ біздің аңқау қазақ саяси сауатсыздығынан және берекесіздігінен және өзінің нәпсісіне ерік бергендігінен ұрпағын қалай тәрбиелегенді білмегендігінен мына дүниеде қор болып отыр. Егер қазақ саяси сауатты болса, кем дегенде күні кеше коммунизмнен арылған Шығыс Еуропа елдерінше өнері, кем дегенде Грузияша, кем дегенде мынау Украинша батысқа демократияға жақындаған болар еді. Бірақ қазақ не Корей бола алмай, не Тайвань бола алмай, не Сингапур бола алмай, не мұнайы мен газы бар араб елдері сияқты бақытты баяшатты бола алмай.
Ne demokratiyası yok. Ne baylığı yok. Sorlu bolup otırız. Arap elderinde demokratiya erkindik yok. Bırak onlarda baylık var. Onların en sorlu Arap'tın özü tura ılkıp, şılkıp, bakıttan basaynalıp ömür sürüp otur. Ölgen Arap, en sorlu degen Arap. En sorlu degenin özünde 4 katından var. Bakıttan da basaynalıp otur, katından da basaynalıp otur. Az ganta 2 milyon, 1 milyon kalptı, biraz yıldın içinde belen milyonga jetkizip otur. Bala degenin tuğra 40-50'den balası var. Bälenbay zaңды nekeli katını, nekesiz katını var. Avrupa men Amerika'nın en kımbat büyümdarın, en kımbat zattarını satıp al. Keşegi tüyenin üstüne minip, eşkinin tüyege minip, tüye jarıstırıp, eşkinin sütün ışıp, jağağı çegirtke jep jep oturgan sası qarap, bugün kezde dünyede baylıktın, barlıktın simbolına aynalıp şığa gel. Endi bükül jastar Avrupa men Amerika'da okup otur. Tıpkı kerek desen, Avrupa men Amerika'nın en sulu, en sılkımın kuşaktap süyüp rahattanıp oturgan da sol Arap. Al bizdin kazak tek jumıstan әbden qarıp jükösi çukarğan katını tokal alam dep meyinşerткенден başkağa şaması jok. Al kazaktın mınayı men gazının bükül baylığının kızıgın öngöy urugarı karakşılar gana görüp otur. Mine dünyadegi ne batıstın demokratiyasının kızıgın görmegin, ne Arap kusap mınayının gazdın kızıgın görmegin, kem дегенде erkeği katının katını erkektin kızıgın görmegin, mına dünyaya aşçalanış gelip aşçalanış ötüp kötetin sorlu qavım biz gana boğudun. Kuday bizde bu dünyaya jalanış ekeldi. Bırak mına dünyadan jalanış ketsin degen jok. Biz bu dünyaya gelgende tır jalanış geldi. Bırak ömür boyu bu dünyada tır jalanış ötüsün degen jok. Kiyinu gerek biz, jaksı ömür sürü gerek biz. Bu dünyaya jılap geldik. Bırak bu dünyada jılap ötüsün degen jok. Nege biz külüge, rahattan bağa, jaksı ömür sürüge, jaksı şıp, jaksı jeuge tiyis emes biz. Mına dünyanı Kuday bizge sınakka berdi. Kudaydı da razı kılıp, özümüzdü de razı kılıp, urpağımızdı da razı kılıp, nege ömür sürmeyimiz? Mine gaptın bar osuna. Әлемдің алпауыттар үлкен ойынды қайта бастағалы жатыр. Міне G7-нің саммитінен кейін, үлкен жетіліктің саммиті үлкен жиналысынан кейін орысты шын мәнінде оқшаулаудың үлкен ойыны басталды. Қазаққа жақсы бір күндер келе жатыр. Бізге жақсылық орыс ойран болған күні келеді. Иә, орыс ойран болса, Құдай біздің ғана емес, бүкіл орыстың бодандағы барлық Bodan bolgan beşara sorlu qalıqtardın baqıtın jandırmaqşı. Sol jaqsı gündördi erte görüge siz ben bizde nesip olsın.